Мүмкіндігі шектеулі жандарға қолдау бар. Қазіргі кезде қаладағы батыс 2 шағын ауданда 200 орынға шақталған спорт кешенінің құрылысы жүріп жатыр. Бұл үшін ел қазынасынан 1,5 миллиард теңге қаржы бөлінген. Сондай-ақ әуе қалашық ауданда үстел теннисіне арналған кешен бой көтерді. Аймақ басшысы аталған нысандарды аралап жұмыс жайымен танысты. Толығырақ алдағы бейнесюжетте. Ақтөбеде мүмкіндігі шектеулі жандардың белсенділігі жылы өткен сайын артып келеді. Олар бүгінге дейін өзге спорттық мекемелерде жаттығып, түрлі жарыстарға қатысып жүр. Бұл азаматтар үшін бәрі тегін, нәтижеде жоғары. Сурдо, паралимпиада секілді халықаралық жарыстарда атой салып, жүлде алып жүрген жерлестеріміз баршылық. Енді олар үшін арнайы спорттық кешен бой көтерді. Жалпы енді өткен жылы басталды. Алдағы жылы аяқтаймыз ба деп тұрмыз. Жалпы құны 1 миллиард 700 миллион теңге. Сыйымдылығы 200 адамға есептелген. Бүгінгі күні өздеріңіз көріп тұрсыздар, жұмыс енді былай қарқынды жүріп жатыр. Уақытын белгіленген мерзімді уақытында аяқтаймыз деп ойлаймыз. Спорт зал, оның ішінде соған құралдар, енді пандусы, барлық мүмкіндік шектеулі азаматтарға соңғы технологиямен барлық мүмкіндіктер ішінде қарастырылған. Спорт залы, жуынатын жері, жаңа көтерілетіні, бүткіл жаңа спортпен айналысатын барлық мүмкіндіктер осы соңғы технологиямен осы спорт залдың ішінде қарастырылған. Ат шаптырымдай аумақты алып жатқан нысанның құрылысы шынымен де қарқынды. Сәтін салып аяқталса, мүмкіндігі шектеулі жандар үшін өңірдегі ең ірі спорттық кешен болғалы тұр. Мамандардың айтуынша, мұнда бірнеше жаттығу алаңы бар. Бассейн у нас 20. Бұл нысанда бассейн, күрес залы, жаттығу орны, үстел теннисіне арналған зал болады. Сондай-ақ ауласына жүгіретін алаң салынады. Айта кетейік, мұның барлығы арнайы ережеге сәйкес жүргізіліп жатыр. Яғни алдағы уақытта үлкен жарыстарды өткізуге әлеуеті мол болады деп жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ әуе қалашығы ауданында теннис орталығы салынып жатыр. Қабырғасы көтеріліп, шатыры жабылған. Мердігер 42 айына дейін толық аяқтап тапсырамыз дейді. Теннисный корт 16. Спорттық кешенішіне теннис ойнауға арналған 16 үстел орнатылады. Сондай-ақ жаттығу залы болады. Спортшылар үшін жуынатын бөлме, асханасы бар. Қажетті құрал-жабдықтың барлығы германиялық өнім. Әлемдік стандартқа сәйкес болады. Айта кетейік, бұл кешен болашақта әлемдік додаларды өткізуге қауқарлы болады деп жоспарланған, себебі алаңдары мен техникалары ережеге сәйкестендірілген. Аймақ басшысы мұндай спорт нысандарына тұрғындардың сұранысы жоғары екенін жеткізді. Сұраныс өте жоғары. Енді ана бұрынғы істеп отқан нелерде олар қызметін жалғастыра береді. А мына жаңадан ашқан орталыққа енді жаңағы менің түсінгенім енді сәбилер емес, а былай үлкен бір жарыстарға жарайтын жасөспірімдерді дайындалатын орталығы болайын деп отыр. Жалпы бұл қазіргі таңда толық халықаралық талаптарына сай, келешекте халықаралық жарыстарды өткізуге толық мүмкіндіктер бар, сондай бір орталық болайын деп отыр. Енді оның бәрін де жаңа айтып отырмын, күзге дейін аяқтап іске қосқаннан кейін мыңдаған өзіміздің балаларымыз осындай спорт түрімен айналысуға өте бір керемет мүмкіндіктер болайын деп отыр. Облыс әкімі қос бірдей нысанның құрылысын көзімен көріп, мердігерлерге уақытында сапалы аяқтауды тапсырды. Гүлсезім Әбдіжәлел, Дархан Мектеппай, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.